Өңіріміздің жастары кезектен тыс президент сайлауын қолдап отыр. Бүгін студенттер ұйымының белсенділері дебат ұйымдастырып, Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыруда жастардың рөлі және де алдымызда өтетін президент сайлауы тақырыбы төңірегінде пікір алмасты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жастар елтірегі. Бүгінгі ұйымдастырылып отырған пікірсайыс Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыруда жастардың рөлі және де алдымызда өтетін президент сайлауына байланысты ұйымдастырылды. Бұл шараға жастар ұйымдарының белсенділері мен Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері қатысуда. Жастар ұйымдарынан құрылған 4 команда ойнайды. Сол 4 команданың ең басты мәселесі Қазақстан Республикасының стратегиясында жастардың алар орны. Бұл дебаттық турнир Қазақстан Республикасының президентінің сайлауының қарсаңында өтіп жатыр. Пікірсайыс алаңына Қазақстан Республикасының стратегиясында жастардың алар орны өте маңызды деген тақырыпта ой бөлісуге ұшқын мен болашақ фракциялар шықты. Философияма келетін болсам, қазіргі таңда жастардың егер Қазақстан Республикасының стратегиясының жастар үлесі қосу үшін ең алдымен таза білім керек. Ұшқын фракциясының мүшесі Сандуғаш Бахида дебатпен 2 жыл бойы айналысып келеді. Бүгін ол американдық парламенттік форматта өтіп жатқан пікірсайыста оппозиция жағында. Бүгін ойнап отқан Нұр Отанға байланысты қазір Қазақстанның 2050 стратегиясына жастардың үлес қосуы болып табылады. Қазіргі таңда жастардың көптеген үлес қосып жатқанына дәлел ретінде Нұрсұлтан Назарбаевтың соларға инвестиция құруы. Демек Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзіне келетін болсақ, біздің болашағымыз жастардың қолында. Жалпы дебат екі тілде өтті. Ал сәуір айында жастар қалалық және де облыстық пікірсайыс турнирін ұйымдастыруды мақсат етіп отыр. Риат Шони, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.